Федоров ауданының оқушылары республика күнін ерекше форматта жоғары деңгейде атап өтті. Бес мектептің басын қосқан шара түрлі кезеңдерден құрастырылып, шеберлік сыныптар өтті. Құндылықтарымызды ұлықтаған ұлттық мереке қарсаңында ұйымдастырылған іс-шараға тілшіміз куә болды. Айылы Манарбек 14 жаста. Анасының көмекшісі болған ол бала кезінен асханаға жақын. Тамақтың түр-түрін дайындап, асыйдың қаншайымы болып өсуде десек, артық айтқан емес. Шеберлік сыныпта қамыр дайындап, өзінің талантын көрсетті. Біз бүгін осы мерекеге байланысты мастер-класспен қамыр жайдық. Және де маған осы бүгінгі мерекеден бәрі ұнайды. Қазір енді осы мастер-класспен біз беш бармақтың ұнын жайып жатырық. Өте қызықты және де бұл қазіргі таңда қыздарға өте пайдалы, болашақта өте керек. Қазір кішкене үйреніп келе жатырмын, теп-тегіс деп айта алмаймын қамыр. Бірақ та әлі де уақытым бар, болашақта теп-тегіс қып жазам деп ойдамын. Және де басында қиыншылықтар болды, жертіліп қалып, қазір жақсы. Воркшоп стилінде өткен шара республика күніне орайластырылған. Түрлі кезеңдерден құралған жиынға ауданның 5 мектебінен 5 оқушыдан келген. Кезеңдердің бірі қамыр жаю. Қызбаларға керек нағыз әдіс тәсілдерді үйрететін бұл шараға олар аса бір қызығушылықпен қатысты. Бұл шараны дәстүрге айналдыру деген ойда бар деп ойлайым, себебі қыздар да мысалы осындай шараларға қызыға қатысуда, яғни бұл өзіміздің ұлтымыздың салт-дәстүріміздің бір көрінісі ретінде балаларға келешек ұрпаққа аманат етіп қалдыруымыз деп есептеймін. Сондықтан мұндай шараларды басқа мектептерде де өткізу дұрыс деген ойдамын. Қыздар асханада қамыр жайғанша ер балалар ұлттық ойындарды ойнады. Әр ауылдың жеткіншектері саққаларын сайлап, мергендіктерін сынады. Арасында бірі асықты қолына алғаш рет алса, енді бірі тіпті облыстық сайыстың жеңімпазы. Соның бірі Ибрагим Шынуар, 2021 жылғы жарыстың үшінші орын иегері. Асқа атуда мен өзімнің немді таптым, спортын таптым деуге болады. Және де асқа атуда мен жалпы маған ұнайды осы спорт. Көздеу жалпы бәрі ұнайды. Мысалы аламызды аяқты дұрыс қою керек. Ана линияға мысалы кішкене аттыңыз ғой, сол кезде тимей қалса кішкене алысырақ тұру керек, еле жақынырақ тұру керек. Солай жалпы фишкалар сондай бар. Ал Еркебұлан Сәбитбек биылғы мектеп түлегі. Қазақ күресімен айналысқанына 3 жыл. Ұлттық спорттан аудандық сайыстардың жеңімпазы. Хобби ретінде қараса да, алда республика чемпионатына қатысқысы келеді. Ал оның дәл осы спорттың түрін таңдауына түрткі болған атасы. Қызығушылық оянды сол кезде. Тренер ең алдымен мектепке бізге тренер екен, алғашқы тренер Ералхан аға деген. Сол бізді тартты, мінез болу керек ер адамда. Артықшылық дегенде физически мықты боласың, выносливость қатты болады. Сосын грамота, медальдарым болады, өзіне сенім толы жүресің. Мектеп оқушылары үшін тағы бір қызықты кезең төрт сурет бір сөз ойыны болды. Ыждахаттылық танытып ойнаған ойынның соңындағы сөзде патриоттық сезімді оятпай қоймайды. Оқушылар өз мектептерінің атын жоғары деңгейде қорғап шықты. Бірі музыкалық аспапта күмбірлете күй тартса, енді бірі әуелете ән орындады. Өздерінің дәл осы күні тағы бір мәрте үздік екендерін дәлелдеген жас өспірімдер арнайы сертификаттармен марапатталды. Мектеп ұжымына да арнайы сыйлық табысталды. Я благодарю вас, что вы приняли участие. Барлық қатысушыларға алғысымыз шексіз. Бүгін келіп, өз үлестеріңізді қосқандарыңыз қуантады. Болған шеберлік сыныптар бекер таңдалмаған. Біздің құндылықтарымыз бен дәстүрімізді біліп жүрсеңіздер деген мақсатта ұйымдастырдық. Бұл ұрпақтан ұрпаққа жалғасатын біздің мәдениетіміз, болмысымыз. Отансүйгіштік тарих пен болашақтың сабақтастығының жандануына септігін тигізетін шараны аудан әрі қарай дәстүрге айналдырмақ. Себебі қайта жаңғырған ұлттық мерекені барша ұрпақтың бойына сіңіру басты міндет дейді ұйымдастырушылар. Гүлім Қажымқызы, Алексей Руденко, Қостанай, телеарнасы.